Окей, сендермен бүгін Listening for IELTS Коллинс баспасының Listening for IELTS деген кітабын бастаймыз. Бұл жерде бізде бірінші юнит бар, On the Move деген. On the Move дегеннің мағынасы жолда, қозғалыста деген мағынасын береді. Бүгін сендермен үйренетініміз Predicting Answers, жауаптарын predict жасау. Predict деген болжау. Оны қазір түсіндірем. Сосын understanding, synonyms and paraphrasing. Синоним мен перефразды түсіну. Completing forms, формаларды қалай толтырамыз. Matching, сәйкес келтіру жауаптар. Және answering multiple choice questions. Бізде бірнеше жауабы бар сұрақтарды қалай жауап береміз. Мына жерде сразу сөздерден басталады. Бірінші тақырып match the words A to H to the pictures 1 to 8. Мына жердегі суреттерге келтіру керек. Мына жерде бірінші сөз customers. Customers дегеннің мағынасы бізде клиент. Мына жерде бізде клиенттер, ол 6-шы. Егер қарайтын болсақ, мына жерде адам өзінің карточкасын беріп жатыр. Бірдеңе сатып алып жатыр. Ол клиент. Келесі бізде passenger. Passenger деген ол бізде пассажир. Ол бізде 7-ші болады. Сосын staff. Staff деген бізде ол жұмыс істейтін адамдар. Жұмыс істейтін адамдар. Ол мына жерде номер 8 болып тұр. Осы жерде жұмыс істейтін адамдар. То есть 8. Receptionist, қабылдауда отыратын адам. Мына жерде number 2. Дальше tour guide. Бізде неге турда гид болып жүретін адам. Ол бізде мына жерде. Егер қарайтын болсақ, 3-ші суретте тұр. Дальше турист. Турист деген ол кәдімгі турист біз білетін. Мына жерде 1-ші суретте тұр. Сосын travel agent. Ол бізде туристический агент. То есть сендерге тур жасап беретін, дайындап беретін адам. Әлде ол бізде 4-ші сурет, 5-ші суретте тұр. Дальше waiter. Waiter деген бізде ол 4-ші сурет, то есть официант деген сөз. Бірінші тапсырманы седік. Дальше, екінші тапсырма. Learning words related to a topic is a good way to increase your vocabulary for the IELTS listening exam. Related to a topic. Бір тақырыпқа қатысы бар сөздерді жаттау жақсы жол дейді. Сендерге increase your vocabulary, сендердің сөздік қорларыңды көтеру. То есть бір сөзді жаттағанда бір тақырыпты таңдайсыңдар. Мысалға спорт. Сосын сол спортқа қатысты сөздердің барлығын өстіп жазып шығасыңдар. Сол кезде бір тақырып сендерде дайын тұрады. Соны айтып жатыр. Мына жерде бізде сол бір тақырыпта берілген сөздер тұр. A, B, C, D деп. Солардың қазір мағынасын көрейік, сосын астындағы сөздерге қою керек сөйлемге. Мысалы мына жерде alternative. Alternative деген балама. Балама, то есть заменасы осымен ауыстырса болады деген сөз. Common. Common деген көп кездесетін. Немесе популярный. Old fashioned. Ескі. Бірақ ескі дегенде ол ескіріп қалған емес, түрі ескі, модасы ескі деген сөз. Old fashioned. Reasonable. Reasonable деген бізде адекватный. Адекватный немесе қолжетімді. Егер баға туралы айтатын болса. Reasonable price да, мысалы, қолжетімді баға. Sufficient. Sufficient дегеннің мағынасы жеткілікті, достаточно. Даже suitable, сай келетін. Traditional, ол бізде традиционный. Traditional деген бізде неге келеді да? Всегда осында кездесетін. То есть обычно осылай жасайды деген. Unique. Unique деген уникальный. То есть бірегей. Онда басқа жоқ. Тек осы деген сөз. Енді мына жердегі сөйлемдерге қарайық, осылардың ішіне қояйық.
The Grand Hotel was built in 1900 and has an бірдеңе style. Қандай стиль? Ары қарай оқиық. There is nothing like it in the local area. There is nothing like it. Бұған ұқсас ештеңе жоқ in the local area. Жақын жерде осында ештеңе ұқсас жоқ. Ештеңе ұқсас жоқ болса, онда ол unique болады. Unique. Бірегей, да? Дальше. Although the interior design is бірдеңе, the facilities are modern. Facilities деген удобство, ішіндегі modern, заманға сай. Although қарамастан, не затқа қарамастан. Although the interior design, interior деген ішіндегі дизайн бізде бірдеңе болса да, ішіндегі удобстволар заманауи. Олар қатты ескірген емес, то есть модасы ескі, дизайны ескі, то есть old fashioned. Дальше. The hotel has a conference center and meeting room, so it is бірдеңе for business purposes. Отельде бар conference center, то есть актовый зал сияқты бірдеңе. Дальше. Meeting rooms, кездесетін комнаталар. So it is, сол үшін бұл бірдеңе business purposes. Бизнес үшін purpose деген мақсат, то есть бизнес мақсаттарына бірдеңе. Егер ода кездесетін комнаталар мен андай презентация жасайтын жер бар болса, значит ол бизнестің мақсаттарына сай келеді. Сай келу деген бізде suitable. Okay. Так, бізде қайсы кетті? Old fashion кетті, suitable кетті, unique кетті. Үшеу. Енді қалғанды дейміз. An option is a Hotel Royal. Бірдеңе опция, то есть вариант Hotel Royal. Hotel Royal бізде қандай вариант болады? Ананың орнына. Орнына болса, значит балама деген сөз alternative. Alternative option is a Hotel Royal, which is an choice for tourists because the prices are бірдеңе. And next to the beach. И рядом пляждың жанында, сосын туристерге choice, таңдау. Қандай таңдау болады? Егер ол пляждың қасында болса, және бағалары бірдеңе болса, то есть туристер көп келеді о жерге, значит, ол көп кездесетін деген сөз, common. Which is a common choice for tourists because the prices are бірдеңе and it's next to the beach. То есть көп адам келіп, туристер о жақта болатын болса, значит, бағасы да қолжетімді. Так, reasonable. Prices are reasonable. Дальше. The hotel is not modern. Отель бізде заманауи емес. In fact, шындығында, it's quite бірдеңе in need of minor repair. Шындығында ол кішкене бірдеңе және minor repair, кішкентай ремонт жасау керек. Minor repair деген ол бізде үлкен ремонт емес, кішігірім ремонт жасау керек деген сөз. Егер кішігірім ремонт жасау керек болса, значит ол бізде қандай? Traditional, да? Дальше. But it is for a short break. Қысқа демалыстарға ол бізде бір сөз қалды. Sufficient, жеткізілікті. Окей. Енді мына жерде қара. Вроде бәрі нормально, да? Бірақ бізде бір сөз келмей тұр. Traditional деген бізде традиционный деген сөз. Бірақ бізде ол кішкене келіңкіремейді. Себебі кішкене ремонт жасау керек болса, оның традицияға ешқандай қатысы жоқ, дұрыс па? Бірақ мына жерде interior design, ішіндегі дизайн бізде old fashioned дейді. Old fashioned деген ол ескірген деген сөз. Поэтому ескірген болса, значит ремонт жасау керек. Значит, нәрде болады old fashioned.
А мына жерде уже traditional болады. Traditional деген традиционный, то есть ол жақта ремонт керек емес, просто ескірген. А old fashioned дегеннің мағынасы уже андай устаревший, ондаймен ешкім уже қолданбайды. Никто этим уже не пользуется, и поэтому ремонт жасау керек дейді. Окей, идем дальше. Дальше, мына жерде match the words 1 to 8 with their synonyms. Мына жерде синонимдар берілген, осыларды келтіру керек. Suitable, сай келетін, подходящий. Мына жердегі сөздерді қазір аударайық, да? Conventional деген бізде андай традиционный дегенге келеді. Традиционный. Дальше frequent. Frequent деген жиі деген сөз. Жиі немесе көп болатын. Дальше dated. Dated деген date, ол бізде дата. Dated деген ол уақыты баяғыда болған, ескірген деген сөз. Дальше other, басқа. Adequate. Adequate деген адекватный. Адекватный. То есть ойға сыйымды. Ойға сыйымды ма? Қалай болады? То есть нормальный деген сөз, да? Дальше appropriate, сәйкес келетін, сай келеді. Дальше fair. Fair деген справедливый, әділ. Individual. Individual деген жеке деген сөз. Бір-өзі деген сөз. Дальше suitable, подходящий дегенге қайсы келеді? Appropriate, сай келеді деген келеді, да? F кетті. Дальше traditional, традиционный, conventional, A келеді. Alternative, балама, басқа, мынау келеді. D. Дальше unique, бірегей, то есть жеке, бір-өзі деген сөз. H. Old fashioned, ескірген, ескірген, dated, C келеді. Reasonable, сай келеді, ойға сыйымды, да, reasonable. Жоқ, подожди. Reasonable деген әділ деген сөз. Әділ дегенге келеді. Reasonable. Reason деген мағынасы не? Себебі бар деген сөз. То есть бұл бағаға себебі бар. Мысалға бірдеңе 1000 теңге тұратын болса, ол 1000 теңге тұруға бір себебі бар, да? Себепсіз, то есть ешқандай основа жоқ, негізсіз баға қойылған емес, негізі бар бұның. То есть әділ қойылған деген сөз. Дальше sufficient, жеткілікті, мына жерде жеткілікті қайсысы? Adequate деген келеді. Ойға сыйымды, adequate. Adequate дегеннің тағы бір мағынасы жеткілікті деген сөз. Хватает. Дальше common. Common деген барлығында осы бар деген сөз. То есть көп болатын. B. Келесі, төртінші тапсырма. Choose a sentence which does not mean the same as the key sentence. Жоғарыдағы сөйлемге сай келмейтін, мағынасы келмейтін. Бірінші, the price of dinner was reasonable. Кешкі астың бағасы было какой? Reasonable. Мына жерде көреміз. Это G. Әділ. Бағасы әділ болды дейді. I thought the meal was a fair price. Мен ойладым, то, что тамақ болды әділ бағада. Келеді. Дальше, the bill for dinner was not too expensive. Bill деген счет. Счет, ужинға счет болды too expensive. Қатты қымбат емес дейді. Нормальный баға болды дейді. The meal was overpriced. Overpriced деген бағасы тым көтеріліп жіберген. Мынау келмейді. Жауабы C болады. Дальше, 3 hours will be sufficient to see all the art gallery. Sufficient деген жеткілікті. 3 сағат жеткілікті болады. To see all of the art gallery. Жаңағы галереяны қарап шығуға 3 сағат жетеді дейді. Көрейік, 3 hours should give you enough time to see everything at the art gallery. 3 сағат саған уақыт беру керек, жеткілікті
чтобы посмотреть все в галерее. Так, несі келеді мағынасы. I think 3 hours is an adequate amount of time for viewing art gallery. Adequate amount of time. Жеткілікті уақыт. Тоже келеді. You'll be unlikely to see all of the art gallery in 3 hours. Unlikely, то есть, скорее всего, жоқ дейді. Скорее всего, unlikely to see. Скорее всего, сен көре алмайсың дейді. 3 сағатта. Мынау келмейді. Тоже жауап C болады. I don't think this hotel is suitable for children. Я не думаю, что этот отель suitable, подходящий, келеді балаларға. Балаларға келмейді деп жатыр. Дальше, this hotel is quite satisfactory for families. Satisfactory деген сай келетін, риза болатын, да? Отбасылар үшін мына отель сәйкес келеді дейді. Нәрде not suitable for children. Балаларға келмейді. Мынау келмейді. I wouldn't recommend bringing under 18s to this hotel. Мен bringing under 18s. I wouldn't recommend. Я бы не советовал приводить 18 жастан төмен. Мынау келеді. The hotel isn't appropriate. Келмейді кімге? For minors. Minors деген кішкентай балалар. Мынау тоже келмейді, да? Мағынасымен бірдеймін. Нәрде ответ А болады. Heavy rain is common in this area at this time of year. Heavy rain. Қатты жаңбыр is common. Жиі кездеседі бұл жерде. There is often bad weather here all at this time of year. There's often жиі bad weather, плохая погода. Подходит. At this time of year there are occasional storms. Occasional деген анда-санда болады штормдар. Нәрде жиі кездеседі. Нәрде шторм анда-санда болады дейді. Келмейді. In this region rain is frequent. Нәрде жаңбыр жиі болады дейді. Мынау келеді. Поэтому жауап B болады. Окей, дальше. Practice exercises. Exam tip. Before you listen, try and predict what the answers will be. This will help you focus your mind as you read the questions before you hear the recording and enable you to make better guesses. Ask yourself the following questions. Окей, тыңдамас бұрын predict жаса дейді. То есть, жаңағы сұраққа жауап қандай болатын? Болжау жасап көр дейді. Бұл саған көмектеседі. Focus your mind as you read the questions before you hear the recording. То есть, жаңағы рекордингті, аудионы тыңдамас бұрын сенің миыңды дайындап тұрады. Нені күту үшін? Самба, біреудің аты ма, маса көшенің аты ма, соған дайын тұрасың уже. Enable you to make better guesses. И саған болжам жасағанын, то есть, жауап бергенде кішкене дайын отырасың да, нені күту керек екен. И мына сұрақтарды сұра дейді өзіңді. What is the subject of the answer? Subject of the answer, то есть сұрақтың тақырыбы не? Не сұрап жатыр сен? Ол біреудің аты ма, дата ма, болмаса бір елдің аты ма, сондайға дайын тұрасың. What word fits grammatically? Грамматика жағынан қандай сөз келеді? Зат есім, етістік, сын есім, немесе үстеу, солардың қайсысы келеді? Дальше, what is the function of the answer? Жаңағы жауап функциясы қандай? Мысалы, ол comparison, бірдеңені салыстыра ма, list, бірдеңенің списігі ма, and instruction, біреуге инструкция бересің ба, немесе label, бірдеңенің атауы ма, немесе question, сұрақ па. Окей? Дальше, мына жерде бізде тыңдалым бар. You are going to listen to 2 university students discussing their holiday plans. Look at the listening task below and predict the kinds of answers you are listening for. Мына жерде қазір 2 университет студентін тыңдаймыз. Өзінің holiday plans, демалысқа пландарын сөйлесіп атады. Сол жерде мына жерде 1, 2, 3 дегенде жауап қандай болады? То есть біз аудионы естімедік, бірақ заранее сұрақтарға қарап бізде уақыт болады. Аудионы қоспас бұрын кішкене уақыт береді. Бір 20 секунд, 30 секунд. Соның ішінде мына сұрақтарға қарап жауаптары қандай болатынына болжам жасаймыз. То есть өзімізді дайындаймыз. Нәрде бізде predictions деп тұр, answer деп тұр. Бізге prediction керек, болжау жасау керек. Destination деген баратын жер.
Да, мына жерде бір жердің атауы болады. Дальше, length of holiday, демалыстың ұзақтығы. Мына жерде мысалға күндер, апта, ай, сондай бір дата болуы мүмкін. Type of holiday, демалыстың түрі. Қандай демалыс? Ол work holiday ма, study ма, или просто там, не знаю, просто обычный holiday ма, соны көреміз. Окей. Мына жерде listen and write the missing information. Мына жерде уже қазір жауап жазамыз. Жауапты жазбас бұрын өте маңызды информация бізде мынау. Write no more than 3 words. То есть әрбір жауапқа 3 сөзден артық жазуға болмайды. An or a number, немесе сан. Сан болса сөз жазылмайды, сөз болса сан жазылмайды. Да, вроде солай. Ну ладно, қазір көреміз. Так, мына қазір тыңдайық. Collins English for exams. Listening for IELTS. Copyright HarperCollins Publishers. Annie? Oh, hi, Steve. Nice to see you. Good to see you too. How's it going? Fine, thanks. I'm so glad the exam... Подожди. Мына жерде Jenny's holidays plans дейді. Jenny туралы, қыз туралы сөйлесеміз как раз. Қыз туралы тыңдаймыз, да? Қыздың жауаптарын жазамыз. Fine, thanks. I'm so glad the exams have finished. Me too. So, are you going on a holiday this summer? Yes, I've decided to go to Mexico for the whole summer vacation, 6 weeks in total. That sounds great. What are you going to do there? Well, actually, it's a working holiday. I'm going to work at a school teaching English to children. Окей. Это destination, баратын жері. Естен шасында, да? Mexico. Мексикаға барады. Length of holiday, барат демалыстың ұзақтығы. Жаңа айттым ғой, сан немесе цифра. Мына жерде end деп тұр, да? Сан мен цифра бірге жазылуы мүмкін. Поэтому мына жерде 6 weeks, 6 аптаға барады. Дальше type of holiday, демалыстың түрі қандай болды? Working holiday. Working болады. Work holiday болса дұрыс емес болады. Ол жаңа working деді, working деп жазылу керек. Окей? Дальше. Екінші, read the sentence below and predict the answers based on the content and grammar for each sentence. Мына жерде уже контент пен грамматикаға қарап жауаптарын табуға тырысамыз. Мына жерде уже Дженни емес, мына жерде уже Стив, жігіттің пландары. Prediction, біздің болжауымыз. Steve is going on holiday for бірдеңе үшін барады демалысқа. Да, мына жерде бізде бір етістік болады, скорее всего. Для чего-то, да, чтобы что-то делать, бірдеңе істеу үшін барады. He's going on holiday with his, өзінің біреумен барады. Мына жерде уже адам болады. Какой-то адаммен барады. Досы ма, танысы ма, білмеймін. Қызы ма, сондай бірдеңе. He's going on holiday in order. Order деген бірдеңе үшін. In order to что-то делать. Бірдеңе істеу үшін French-та. French деген французский тілді. Французский тілді бірдеңе істеу үшін барады. Дальше тыңдайық Стивті. What about you? I'm going to Paris for 2 weeks. Are you going with your family? No, I'm going with my best friend. We've enrolled in a language school to study French. That sounds like fun. Have a good trip. You too. Так, мына жерде verb деген бізде дұрыс емес болды. Бізде мына жерде жер болады. Ол барады holiday for... Going on holiday for Paris? Подожди. Что он там говорил? Teaching English to children. What about you? I'm going to Paris for 2 weeks. Are you going with your family? For. Мына жерде жер болмайды. Sorry. Так, for деп тұр. For деген бізде бірдеңе істеу үшін баруы мүмкін, да? Етістік болады. Немесе уақыт. Бірдеңе уақытына барады. То есть мынанша уақытқа for 2 weeks болады. Paris деген дұрыс жауап болмайды. Себебі мына жерде for деп тұр. Егер for емес to болатын болса, онда Paris болатын еді. Бірақ бізде to Paris деп тұрған жоқ. For деп тұр. Поэтому for 2 weeks. Дальше, he's going on holiday with his best friend.
Так, дальше. He's going on holiday in order to study French. To study. Екі сөз. Дальше. In the form completion, формаларды толтыру. In the IELTS listening exam, you may have to complete the form. This question type can be often found in section 1. Normally, each answer is 1 or 2 words. In section 1, the information is factual. For example, dates, places, and times. Нәрде, IELTS listening-тің бірінші частында, бірінші бөлігінде сендерде обычно бір форманы толтыру керек. Так, біз мысалға отельге барғанда бір форманы толтырады, там не қылу үшін, ішіне как регистрация жасау үшін, немесе там бір клубқа жазылады, спортивный клуб, плавательный клуб, сондайға жазылады. И сол жерде бізде обычный жауаптар бір немесе екі сөзден тұратын болады, или сандардан. И ол жерде information is factual, то есть тек қана конкретный нелерді береді, конкретный жауаптарды береді. То есть парафраз жасамайды, перефраз жасамайды. Мысалы даталар, жердің аты, уақыттар, немесе біреудің аты, фамилиясы, и конкретный информация беріледі. Ол жерде там мынандай шығар деген жоқ, конкретно айту керек жауапты. Look at the form below. If this were an exam task, what kind of information would you be listening? Place, time, name, date. Мына жердегі сұрақтарға қара дейді, жауаптарына қандай жауап келетін еді, қандай жауаптың түрі. Full name деген аты және фамилиясы да. Нәрде біреудің аты және фамилиясы. Name and surname. Дальше telephone number нәрде берілген, flight number, рейстің номері берілген, depart, кету, қай жақтан кетеді, Лондон Хитроу деген аэропорттан кетеді, arrive, қай жаққа келеді, нәрде қала болады, немесе аэропорттың аты. Дальше departure деген кету уақыты. Енді кететін уақыт, нәрде бізде уақыт болады, сағат. Скорее всего, сағат, потому что time деп тұр, date емес. Date болса, нәрде күн болатын еді. Сол үшін уақыт болады. Date of travel, вот как раз жол жүретін күн. Нәрде күн болады, немесе бір дата болады. Дальше. The information needed to complete the form can be expressed in different ways. Look at the examples 1 to 7 below and write name, date, or time next to each one. Да, мына жерде формадағы толтыратын информация әртүрлі түрде болады. Да? Мына жерде қандай түрдегі информация берілген. Mesela Mr. R.D. Davidson. Бұл бізде біреудің аты. Дальше 10-15, 10-15. Бізде ол уақыт. Time. Дальше Ronald Davison, D-A-V-I-S-O-N. Spelling. Нәрде бізде біреудің full name. Полностью фамилиясын айтып береді. Дальше July 23rd, 23 июль. То есть бұл жерде бізде дата, date. A quarter past 10, 10-нан 15 кеткенде, тоже уақыт, time. Дальше Davison, Ronald Davison, біреудің аты. Дальше the 23rd of July, июльдің 23, тоже дата, date. Да, date, name, time деген үш түрлі, әртүрлі түрде берілген. Exam tip: when you complete a form, it's important to spell the names of people and places correctly. Any words you are not expected to know will be spelled out. Words you are expected to know will not be spelled out. Форманы бітірген кезде, то есть жаңа форманы толтырған кезде, IELTS-тың бірінші бөлігінде, listening-тің маңыздысы адамның аттарын дұрыс жазу, spell деген әріптерін дұрыс жазу. Бір әріптен даже қателесуге болмайды. И не только адамның аты, еще жердің атын тоже.
Any words you are not expected to know, то есть сен білмейді-ау деген сөздерді әріп қылып айтады, spelled out. Мысалға, біреудің фамилиясы Форсайт болса, сен Форсайт дегеннің қалай жазылатынын білмейсің мысалы. Ол фамилия саған кездеспеген. И сол үшін F-O-R-S-Y-T-H-E деп әріп қылып айтып береді, сен білмейтін сөзді. Бірақ, words you are expected to know, сен біледі-ау деген сөздерді олар өйтіп әріппен айтпайды. Мысалға, Лондон деген жазылу қалай екенін білесің. Нью-Йоркты тоже білесің қалай жазылатынын. Поэтому саған оны айтпайды. Мысалы, 23 North Street. North деген север, Street деген көше. Север және көше деген сөздерді сен білесің. Поэтому саған оны айтпайды. Дальше. Complete the form below. Мына жердегі форманы бітіру керек. Қараймыз. No more than 3 words and or a number. 3 сөзден артық емес, және немесе цифра. Так, тыңдамас бұрын давай көрейік. Нәрде не керек? Name. Біреудің аты. Duncan. Нәрде фамилия. Біреудің фамилиясы керек. Дальше телефон номер берілген. Date of arrival. Arrival деген келу күні. Нәрге күн керек. Дальше cost. Бағасы. Pound берілген. Нәрде бағасын жазамыз. Цена. Payment method. Немен төлейді. Нәрде төлейтін бір не болады. Какой-то вид. Ну сюда послушаем. Track 2. Good afternoon, Royal Mount Hotel. How may I help you? Hello, I'd like to book a twin room, please, for next week. 1 minute, please. I'll just check if we have one available. Yes, we do, sir. Now, I just need to take down a few details, if I may. Yes, of course. What name is the booking under? My name, Duncan Jeffrey. That's Geoffrey. Geoffrey. And could I have a contact telephone number, please? Yes, 5762-23821. When will you be arriving, sir? Sometime on the evening of the 19th. Of September? Yes, and we'll be leaving on the 23rd. How much will that be in total? So, that's a twin room. For a twin, it would normally be £235, but I can give you a special rate as it's low season. £210 for the 6 nights. Great, thank you. And how would you like to pay, sir? We accept cash, cheque or credit card. I'll pay cash on arrival if that's okay. Of course, sir. We look forward to seeing you. Окей. Нәрде аты берілген, фамилиясы Джеффри. Джеффри дегенде сен білмейсің қалай жазылады. Сол үшін саған оны әріппен айтты. Geoffrey. Джеффри. Дальше date of arrival. Келетін уақыты қашан болды? O-F-F-R-E. O-F-F. And could I have a contact telephone number, please? 621. When will you be arriving, sir? Sometime on the evening of the 19th. Of September? Yes, and we'll be leaving on the 20th. Okay. Date of arrival. Sometime on the evening of the 19th. 19-шы. Да? Сосын айтты September деді. Yes деді. September. Окей. Нәрде қараймыз. Неге 19 ТХ деп жаздым? Себебі date of departure 24 РД деп жазылып тұр. Мына жердегі стильге бірдей болу керек. То есть мына жердегі жауап қандай, мына жердегі жауап сол стильда болу керек. Дальше cost қанша тұрады? Бағасын бірнешеуін айтты. Twin room. For a twin. How much will that be in total? So that's a twin room. For a twin, it would normally be £235, but I can give you a special rate as it's low season. £210 for the 6 nights. Окей, бағасы 235 деді. That would normally be да. Normally деген обычно 235 болатын еді. Бірақ I can give you a special offer. Специальное предложение, акция. То есть последний баға вот здесь £210 болды. Окей, payment method.
немен төлеймін деді. Вот credit card or cash, ол айтты cash. Окей? Все, жауаптар осындай. Exam tip. In the IELTS listening exam, it's very unusual for the words you read to be the words you hear in the recording. You should listen for different ways of expressing the same idea. Мына жерде бізде IELTS-та very unusual, очень необычно, for the words you read, сен оқып атқан сөздерді, мысалы мына жердегі сөздерді, to be words you hear on the recording. То есть жаңағы запистағы сөздер дәл мынаумен тең келмеуі мүмкін. You should listen for different ways. Басқа түрлерін, дәл сол затты басқаша айтатын түрлерін іздеп отыру керексің. То есть парафрейз немесе синоним. Соларды айтып жатыр. То есть мына жерде room type болса, room type демеу мүмкін. Cost болса, cosттың орнына басқа бірдеңе айту мүмкін. Бірақ мағынасы бірдей болады, синоним. Енді exam information matching. In the IELTS listening exam, you may have to match pieces of information. Such tasks can be found in any section of the exam. Match деген сәйкес келтіру. Сәйкес келтіру қалай болады? Енді look at the listening task below. If this were exam task, would you have to match the tour operators with the type of service they offer? Так, мына тур операторлар бар, солардың қандай сервис беретінін көру керек. Так, енді қараймыз. Stanford Coaches offers the cheapest fare. Ең арзан. ABCL buses has an infrequent service. Infrequent деген жиі емес, непостоянный сервис. Дальше Grey Bus Company runs an express bus. Оларда бар экспресс бас. Экспресс деген тез жүретін автобус. Еш жерде тоқтамайды, сразу прямой сол жаққа барады. Flyers Coach Company has a student discount. Студенттерге арналған скидка бар. The service is fast. Fast тез, сервисі тез. Express, да? Express деген тез деген сөз. C болады. If you have your student card, there is a cheaper rate. Student card, student discount. D болады. This has the lowest price. Ең төмен баға. Cheapest fare. Ең арзан деген сөз. Это будет A. Дальше. It's only $350, which is the cheapest expensive, least expensive. Ең қымбат емес. Дейді. Значит, A будет. The service isn't very regular. Регулярный емес. Infrequent. B. Дальше. There's 10% off for students. Студенттер үшін 10% скидка. D болады. Дальше. Listen to the conversation between a customer and a travel agent. Match the hotels to the facilities they offer. Мына жерде бізде диалог болады. Клиентпен, travel agent, турагентпен екеуінің арасында. Отельдермен олар ұсынатын услугаларды табу керек. Бізде мына жақта Hotel Sunshine атаулары. Дальше fitness facilities. Fitness деген бізде денсаулыққа арналған, да? Спорт удобстволар. Business facilities. Бизнесқа арналған. Training courses for water sports. Су спорттарына арналған подготовка, тренинг, уроктар. Entertainment facilities. Развлечения. Қайсына келеді? Давай тыңдап көрейік. Track 3. So, what are the differences between these 4 hotels? Well, the main difference is in the facilities they offer. The Hotel Sunshine is the only one which has a gym, and it's also got one of the top health spas in the area. It's next to a lake, so you can do water sports there. But if you really like sailing or water skiing, then the Highland Hotel would probably be the best place because it offers great instruction programs in these sports. Actually, I'm not a sporty person. Okay. Well, what about the Hotel Carminia? It's a brand new hotel and it prides itself on its cinema and multimedia centre. And then there's the Royal. This one has a conference room, a meeting room, and free computer access. But it's not really appropriate for children. There's not much in the way of entertainment. Well, I'm going on holiday, not to work, and it's just my wife and me.
so I think we'll book with the Hotel Carminia, please. Окей. Мына жақта бізде айтты Hotel Sunshine деді, Gym бар деді. Gym деген бізде как раз спортқа арналған спортзал деген сөз, да? Болады. Дальше The Highland Hotel. Ол как раз бізде суға арналған спорттарда special courses деген бар. Training courses. C болады. Hotel Carminia деді. Бізде Hotel Carminia'да conference room бар деді. Подожди. Hotel Carminia бізде не еді, подожди. Multimedia Centre. Well, what about the Hotel Carminia? Да. Hotel Carminia'да бізде синема туралы, мультимедиа центр, синема деген кино, entertainment, да, развлечение. Royal деген, өте бізде там conference room, әртүрлі meeting rooms деген, интернет бар, бесплатный деген. Бизнесқа арналған, B болады. In the IELTS listening exam, multiple choice. There are different types of multiple choice questions. The first type has a number of questions, each of which has 3 answer options. You have to choose the answer option which is correct according to the recording. This is called multiple choice single answer questions. То есть бізде multiple choice бірнеше жауаптар бар, сұрақтардың түрлісі бар. Мына жерде бір ғана дұрыс жауабы бар. Single answer question. То есть бір жауап, бір сұрақ, 3 жауап, соның біреу ғана дұрыс болады. Так, мына жерде мынаны өткізіп жіберейік. Listen and choose the correct answer. Мына жерде Why can't John go on the boat trip? Неге Джон boat trip жаңағы қайықпен жүзуге бара алмайды дейді. Жауаптар: He doesn't feel well. Ол өзін онша емес сезінеді. He has booked theater tickets. Театрға билеттерді не жасаған, броньдаған. He's scared of the water. Ол судан қорқады. Осының жауабы қайсысы? Давай тыңдап көрейік. Track 4. So, there's a great walking tour tomorrow morning. Or tomorrow night, we could go on a cruise round the harbour. What do you think, John? Well, we've got theatre tickets for tonight, so we'll be too tired for the walking tour in the morning. But I don't fancy the cruise either. Why not? It'll be fun. Look, it's a dinner cruise, and it's only $12 each. I hate the sea, and I'll be sick with fear if the waves are big. And dinner on a boat? I just couldn't. But we'll be in the harbour. Still. Now, what about this? There's a bus tour tomorrow evening. It's only $5.50, and it goes all around the main tourist sites. Yeah, that sounds okay, but I'd much rather... Okay. Так, мына жерде Why can't John go on a boat trip? He doesn't feel well. Ол өзін онша емес сезінеді. Бұл вообще айтылмады. He has booked theater tickets. Театрға билеттерді броньдады, бірақ ол бүгінге деді. А boat trip бізде ертең болады. Поэтому келмейді. He's scared of the water. Судан қорқады. И ол айтты I'll be sick. Қалай деді? I'll be sick on the water. Fearing the water деді ма? Короче, қорқам деді ғой. Вот, си болады. Дальше. Listen and answer the questions about John and Sam's holiday. John және Sam'ның демалыстары туралы сұрақтарға жауап бер. Where does Sam recommend going for dinner? Sam ұсынады, қай жаққа ұсынады баруға, кешкі асқа? Joe's Cafe, Captain's Table, Mangan's. Who is going to reserve a table? Столды кім заказ береді? John, Sam, немесе отельдегі ресепшенист. Давай тыңдап көрейік. Track 5. Where shall we eat tonight? Well, there are plenty of options. The guide says this city has hundreds of restaurants. What kind of food would you like to have, John? Well, I quite like seafood. There's the Captain's Table on Firth Street. The guide gives it 4 stars. I don't know. The hotel receptionist told me the service is slow. But if you like seafood, there are a couple more places in the guide. Yes. Mangan's or Joe's Cafe. What about those, Sam? Mangan's could be a good option. It's nicer than Joe's Cafe, and there are fantastic views as well.
We'd probably pay a bit extra. Joe's Cafe is much cheaper. But we're on holiday. I think we should splash out. That sounds great. Oh no. Hold on, it's closed tonight. What a shame. Should we go to Joe's Cafe then? Yes, I suppose we'll have to. I'll give them a call and book a table. Can I use your phone? No. Sorry. I've left my phone in the hotel. We can ask the receptionist to do it. Let's go back now and sort it out. We can get changed and have a drink before dinner if you like. Okay, good idea. Окей. Мына жерде Сэм ұсынады дейді. Да, олар қай жаққа барады емес, Сэм ұсынады деп жатыр. Мына жақта жаңа Джон айтты, Каптан Стейбл деген бар, не дейсің деді. Ол айтты, жоқ, бізге ұнамайды. Сэм айтып жатыр. Бізге ұнамайды, біз Манганс дегенге барсақ болады. We should splash out. Splash out деген бізде ақшаны жұмсау деген сөз. Аямау деген сөз. Давай Манганғасқа барайық, көбірек ақша жұмсайық дейді. Бірақ сосын айтады Манганс жабық, Джон айтады Манганс жабық, Джоуз кафеге барайық дейді. Сосын Сэм айтады, ладно, we would have to. Have to деген бізде выбор жоқ, сол жаққа баруға мәжбүрміз деген сөз. Вот поэтому Мангансқа ұсынады, бірақ барады, Джоуз кафеге жауап C болады. Who's going to reserve a table? Столды кім заказ береді? Сосын Джон кім? Сэм айта ма? Біреу айтады, давай мен заказ берейін дейді. Сосын айтады, жоқ, мен телефонды ұмытып кеттім. Сосын Джон айтады, давай лучше отельге барып, сол жердегі ресепшенистке айтайық дейді. Сосын айтады, о, давай, күшті идея дейді. Поэтому отель ресепшенист болады. Okay. Exam practice. Nerede? Exam tip. Don't always write down the first thing you hear. Бірінші естіген затыңды сразу жазып тастама дейді. The recording often refers to a number of possible answers. Жаңағы жазуда, аудиода бірнеше жауапты айтуы мүмкін. But only one answer is questioned correctly. То есть сұрақтағы бір ғана жауапты дұрыс қылып айтады. И то айналдырып айтады. Look at this example between tourist and travel agent about the date of flight. Мына жерде кететін уақыт туралы, рейстің уақыты туралы сөйлеседі. Мысалы, турист, I'd like to fly out on the 23rd of July. 23 июль ұшқым келеді дейді. That's Sunday, isn't it? Бұл воскресенье ғой дейді. Travel agent, no, that's a Saturday дейді. Жоқ, ол суббота. The 24th is Sunday. 24-ті воскресенье болады дейді. Tourist, then 24th, онда 24-ті. Yes, I'd like go on Sunday. Воскресенье шыққым келеді дейді. The answer would be, жауап болады 24-ті, 23 емес. Хотя екеуім де айтты. Окей. Сосын мына жерде бізде сұрақтар бар. No more than 2 words a number. Write no more than 2 words a number. Так, complete the form below. Мына жерде форманы толтыру керек. 2 сөзден немесе санмен жазу керек. Так, мына жерде prediction жасап керек. Қалай болады? Passenger names, пассажирдің аттары. Susan Field and James бірдеңе. Контакт телефон номер, мына жерде 07988, и мына жерде сандар болады. Hotel, отельдің аты. Потом bus tour time, бірдеңе PM, мына жерде сағат болады. Дальше. Бесінші. Choose a correct letter. Why does a ticket for the museum cost 10 pounds? Неге билет 10 фунт тұрады? The money is needed to fix parts of the building. Ақша керек, чтобы ремонт жасау үшін зданияға. The collection of Latin American art is unique. Латинская Американың коллекциясы уникальный. It's the only art museum in Europe. Европадағы единственный арт музей. The tourist office assistant suggests going to the next town for a good restaurant because келесі қалаға баруға ұсынады дейді жаңағы помощник. Не үшін? They overlook the sea. Олар океанға қарай алады, моряға қарай алады. The restaurants are bigger. Ресторанттар үлкенірек. There are more restaurants to choose from. More restaurants, көбірек ресторандар бар, таңдайтын. Жеті. Match the restaurant with the descriptions. Write one letter AE next to the question.
жерде алардың поряд, то есть ABCD деген Bellevue, Lighthouse Cafe, Harvey's, Stone Croft House. It's visited by famous people who work in entertainment. Ол жерге барады танымал адамдар, которые работают в развлечении. This restaurant has recently been bought by a new family. Новый семья бұл ресторанды сатып алды. Recently, жақында. One family has managed the restaurant for over 100 years. Managed the restaurant, то есть рестораном управляют бір семья 100 жылдан астам. It's expensive but serves high quality food. Ол қымбат, бірақ жоғарғы сапалы тамақ береді. It has been decorated in a modern style. Бұның декорациясы заманауи стильда дейді. Давай тыңдап көрейік. Так, это у нас 6-й, да? Track 6. Section 1. You will hear a tourist asking for information at a tourist op. That there is an example. Hello. This. Hello, how can I help you? Hello. Is it possible to book a bus tour of the city here? Of course, sir. When would you like to take the tour? There are tours in the morning, afternoon and evening. Sometimes it's nice to see the city at night with the buildings lit up. We'll be going out for dinner tonight, so we prefer to go this afternoon. Oh, and it's for 2 people. The tourist says that the tour is for 2 people. Hello, how can... There are tours in them. We'll be going out for dinner. Right. Now, I just need some details. Can you give me the names of the 2 people, please? Yes, Susan Field and James Carter. Susan Field and James... Sorry, can you spell your surname for me, please? It's Carter. C-A-R-T-E-R. Thank you. And can I have a contact telephone number? Why do you need one? Just in case we have to cancel the tour and need to contact you. I see. Well, my mobile number is 07988 636 197. That's 07988 636 197. Now, can you also tell me which hotel you're staying at? The Crest Hotel. Oh, no, sorry. That's the hotel we're staying in next week. It's the Riverside Hotel. Oh, the Riverside is a lovely hotel. Are you enjoying your stay? Yes, we are, very much. We definitely recommend it to others. Oh, I am glad. Now, I can book you on the tour at 4 p.m. Would that suit you? Alternatively, there is one at 2. 2 would be better for us, please. Right. That's booked for you, sir. 2 people at 2 p.m. today, August the 14th. You pay the bus driver when you get on. Окей. Так, на это жауаптар болды. Carter. C-A-R-T-E-R. Значит, контакт телефон number 636-197. Hotel Riverside. Bus tour time 4-те деді, бірақ 2-де бар деді. Ол айтты 2-дегі бізге келеді деді. Поэтому 2 болады. Дальше. Это у нас 7-е. Track 7. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at you about the museum in the main square. I was reading about it in my guidebook and was shocked to see that the entrance price is £10. Why does it cost so much? Well, the museum has the largest collection of Latin American art in Europe. People come from all over the world to see it. But that's not the reason why it's so expensive to get in. You see, the building is very old and it needs repairs. The £10 ticket cost will go towards repairing the roof and the walls. I see. Окей. Okay. Why does the ticket стоит £10? Нам сказали то, что it needs repair, да? Fix деген ремонтировать. Repair тоже ремонтировать, поэтому и будет. Дальше. Well, I suppose it's worth paying £10 to see the collection. Yes, I think so too. Is there anything else I can help you with? Actually, there is. I was wondering if you knew of any good restaurants in the area. Well, there are a few restaurants near the harbour and a couple on the beach, which are nice. The problem is that the smell of the fish market is quite strong down there. I don't think my girlfriend would be very pleased. I know what you mean. It's not very romantic, is it? My advice would be to go to the next town. It's bigger and the restaurant selection is wider.
Да. My advice is to go to the next town. Да. Почему? Потому что the selection is bigger. Selection is bigger. То есть выбора больше. C будет. Дальше. И ресторандар туралы этот. You can get there by taxi, and it only takes about 10 minutes. The town is quite picturesque. Is it for a special occasion? Yes, it's my girlfriend's birthday, so I'd like to go somewhere special. Do you know any of these restaurants well enough to tell me about them? Well, I know about a few of them, and there are pictures in this leaflet here. Oh, this one here is lovely. The Bellevue, and it's extremely popular. It has a famous chef, so it's not cheap, but the standard of the food is very high. Да, Bellevue. It's not cheap, but the standard of the food is very high. Өте жоғары стандарттағы тамақ. It's not cheap. Бұл қымбат дейді. Арзан емес. Значит, D болады. Дальше. It's right by the sea, and there are wonderful views if you get a good table. Then there's the Lighthouse Cafe. You can see the picture here, which isn't really a cafe at all. In fact, it's a great restaurant, and a lot of TV celebrities and actors eat there. Okay. Lighthouse Cafe. A lot of TV and actors visited. Сол жерге барады. Да? То есть A будет. Дальше. This has been going for over 100 years. It's quite an institution around here. I'm not sure about those two. They sound too expensive to me. I was thinking of somewhere small, not too upmarket, but with good food. In that case, what about Harvey's? The same family has run this restaurant for over a century, and it's The same family, Harvey's деген run, да, for over a century. Century деген бізде ол ғасыр. Ғасыр деген 100 жыл. Over a century. The same family. Бір семья. C болады. Последнее. priced and really popular with local people. Oh, and there's another family-run restaurant, Stonecroft House. New owners took over a month ago, and they're getting good reviews. There's a new chef there, and the food is meant to be very good. New owners. New owners. Да? Новые хозяиндар. Новый хозяин алды дейді. Да? Поэтому будет B. Окей.